Ежалтарын ойса, Қазақстанда 307 адамнан қызылша ауру анықталды. Оның 12-сі сырттан келгендер. Дәрігерлер індетке шалдыққандардың саны әлде ғайда көп болуы мүмкін дейді. Елордада 169 адам текселіп, оның 107-сінде диагноз расталған. Бұл туралы қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Қызылша диагнозы қойылғандардың 96-сы 14 жасқа дейінгі балла. Індет жұқтырғандардың көпшілігі ауруға қарсы екпе алмаған. Қызылша аса жұқпалы дерт, ол ауа арқылы таралады. Санитар дәрігерлер елде эпиджағдайдың күрделене түскенін айтып, сондықтан өңірлерге қатаң мониторинг жүргізу тапсырылды. Ең қолайсыз жағдай бұл Алматы қаласында және Түркістан облысында тіркеліп отыр. Аталған региондарда қызылша мен сырқаттанушылықтың 16-дан астам жағдай тіркеледі, ал басқа өңірлерде бірден 10 жағдайға дейінгі тіркеліп жатыр. Қызылша сырқатына қарсы арнайы ем жоқ. Сондықтан бұл инфекцияның тек қана алдын алу керек.